Түрлі химиялық қоспасыз өсірілетін мал етінің дәмі де ерекше болады. Бұл жемшөптің құрамындағы табиғи дәрумендердің арқасы. Сондықтан төрт түлікті жергілікті шаруалардан аламыз дейді кәсіпорын жетекшісі. Жалпы комбинаттың жылына 1,5 мың тонна ет дайындайтын қуаты бар. Өткен жылы дүниені дүрбелеңге салған дерттің салдарынан өндіріс көлемі төмендеп кетіпті. Қазір біртіндеп қалыпқа келе бастады. А предприятие не останавливало свою работу ни на день. Пандемия кезінде бір күнде де жұмысты тоқтатқан жоқпыз. Барлық карантиндік талаптарды сақтап, өндірісті барынша ұстап қалуға тырыстық. Әрине, әлем бойынша қиындықтар туындады ғой. Сауда көлемі төмендеп кетті. Өйткені тамақтандыру орындары, шипажайлар мен мейрамханалар жұмысын уақытша тоқтатты. Қазір қайта қалыпқа келіп жатыр. Ет негізінен елорданың нарығына жеткізіледі. Тапсырыс берушілердің де талабы бар. Ол жергілікті жерде өсірілген малдың өнімі болғанын қалайды. Бүгінгі тұтынушының талғамы биік, химиялық қоспамен өсіріліп, еті сағызша созылып, су татыған емес экологиялық таза жолмен өндірілген өнімге сұраныс жоғары. Обладает высокой степенью механизации всех процессов. Кәсіпорын барлық қажетті жабдықтармен қамтылған. Қасапхана, ішек қарын тазалайтын цех, мұздатқыш камералары жұмыс істеп тұр. Негізінен өнімді Нұр-Сұлтан қаласына жеткіземіз. Олар жергілікті етке қызығады, өйткені біз малды солтүстік өңір, Ақмола облысының шаруаларынан аламыз. Ресей, Беларусия еті баға жағынан тиімді болғанымен сапасы әлдеқайда төмен. Өткен жылы 500 тонна ет саудаланған, бұл өнім көлемін 2 есеге дейін арттыру жоспарда бар. Жалпы кәсіпорын бүгінде 22 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Берік Қайдарлы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.